баламдын ар бирок ыраазы болуш. Эмне айтабыз биз? Биздин соттун чечимине ыраазымыз. Ыраазымын эмне. Кынасын мойундамаса да сот адил жазасын берди. Бул Алматыда кызмет бабында көшөдө каза тапкан полициянын анасы Алия Табылдиева. Рулде отырған баласын басқа көлікпен қағып кеткен өзге полициядың үстінен шығарылған үкімнен кейін сезімге еріп берді. Айтуынша, күдікті жазадан жалтарып кетеме деген қауіп болған екен. Сот процесіне қатысқан тілшіміз Жазира Бегалы тақырыпты толығымен тарқатсын. Соттың үкімін тағатсыздана күткен марқұм Улан Тұрлыбековтың анасы мен жары алаңдаулы. Өйткені жан түршігерлік жол апатын көрген куәгер жоқ. Олар жүргізушінің кінәсін дәлелдеу үшін бір жарым жыл сенделген. Мемлекеттік айыптаушы судьядан жол ережесін сақтамады, кісі өліміне кінәлі деп айыпталушыны 4 жылға қамауды сұраған еді. Бірақ сотталушы кінәсін мойындаған жоқ. Судья 30 минуттан кейін үкімді жариялады. Ермек Максатұлы Кертаевты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-ші бөлімі бойынша жасаған қылмысы үшін кінәлі деп табылсын. Осы бап бойынша 2 жыл 6 айға қоныс колониясында жазасын өтесін және 2 жылға көлік басқару құқығынан айырылсын. Жол апаты былтыр қаңтар айында Алматының Сейфуллин даңғылында тіркелген. Офицер Улан Тұрлыбеков қызмет бабымен Сейфуллин даңғылымен келе жатып, көше қиылысында солға бұрыла бергенде оны аса жоғары жылдамдықпен жүйткіп келе жатқан Ермек Кертаевтың көлігі соққан. Тергеу кезінде сотталушы көлігін сағатына 110 шақырым жылдамдықпен айдағаны және қарама-қарсы бағытқа шығып кеткен анықталған. Жәбірленуші тарап адвокатының айтуынша, соққының қуаттылығы сонша айыпталушының темір тұлпары марқұмның көлігін 35 метр жерге сүйреп әкеткен. Ол жазасын алды, бірақ егер өз кінәсін мойнына алып, кешірім сұрап, осы жәбірленушіге қалған жетім балаларына, жесір әйеліне көмегін көрсеткенде, біз онымен екі жақты келісіп, бітімгершілікке келуге болатын. Бірақ ол өз кінәсін мойнына алмады, заңды түрде жазасын алды. Айтпақшы, жұмыстан үйіне оралмаған офицердің анасы мен әйелі айыпталушыдан 15 миллион теңге моральдық, 1,5 миллион теңге материалдық өтемақы сұраған еді. Сот үкіміне сәйкес сотталушы енді жәбірленушіге одан 10 есе кем ақша төлеуге міндетті. Күйеуінен айырылып, үш баласымен жалғыз қалған келіншек сот тағайындаған үкіммен үнсіз ғана келісті. Сот шешімін берді. 2 жыл 8 айға сотталды. Үстіне бір ауыр жүк түскендей болды. Қанша сот әділ шешімін берсе де, бәрібір өзінің несін кінәсін мойындап тұрған жоқ. Соңғы сот отырысында өзіне тағылған айыпты мойындамаған жүргізуші қалалық сотқа қайта шағым жазама, жоқ па ол жағы белгісіз. Ермек Кертаевтың өзі де, адвокаты да сұхбат беруден бас тартты. Дегенмен сотталушының 15 күннің ішінде соттың үкіміне қарсы шағымдануға құқығы бар. Жазира Бегалы, Шухрат Акшурин, 7-ші арна, Алматыдан.